Қарағанды облысының Жаңарқа ауданындағы сүт зауыты 2018 жылы іске қосылатын болды. 2006 жылы іргетасы қаланған кәсіпорын осы күнге дейін бірде бір өнім өндірмеген. Мемлекеттің 63 миллион теңгесіне тұрғызылған зауыт толықтай заманауи қондырғылармен жабдықталған. Бірақ 11 жыл бойы неге тұрылап тұрды? Күрмеу көп мәселе енді қалай шешіледі? Әріптесім Ардақ Асылханұлы анықтап көрді. Жаңарқа ауданының орталығы Атасу кентіндегі бұл сүт зауыты 2006 жылы салынған. 3 жылдан кейін мұнда Болгариядан жаңа қондырғылар жеткізіледі. Ол үшін аграрлық несие корпорациясы 63 миллион теңге бөлген. Алайда зауыттың жұмысын жолға қою үшін, яғни бизнес жоспарда айналымға ақша қарастырылмапты. Салдарынан зауыт әлі күнге іске қосылмай тұр. Ал қожайындары алған қарыздарын қайтарып жатыр. Аграрлық несие корпорациясына 20 миллиондай қарызымыз қалды. Оны жаңа жылға дейін басқа шаруашылықтардың несіменен жауамыз деген ойымыз болып отыр. 2018 жылға жаңа аграрлық несие серіктестігі осы жердегі Жаңарқадағы сол жерден жаңағы осында бізге кірген пайшиктер арқылы 3 адам пайшикіміз бар. Солар жаңағы несие алып осы зауыттарға іске қосамыз ба деген ой бар. Зауыттың жұмысын жолға қою үшін шамамен 50 миллион теңгедей қаржы керек дейді ауыл шаруашылық бөлімінің басшысы. Ал кәсіпорын қожайындары несие алғанда барлық дүние мүлкін кепілдікке қойған. Жергілікті билік қаражат алудың өзге көздерін тапты. 18 миллион теңгеден 3 адамға беретін болса, ол 54 миллион теңге деген сөз. Даму банкі 85% гарант болатын болса, екінші деңгейдегі банктердің алдында гарант беретін болса, 15% жаңағыдай өзі қаражат есебінен тауып отыр. Осылайша зауыттың үш үлескері қаржы тапса, келесі жылдың көктемінде кәсіпорын іске қосылмақ. Бұл зауыт бір ауысымда 10 тонна сүт өндіріп, 11 түрлі өнім шығарады. Еш қалдықсыз, тіпті ең соңында көк сүтінен су сабын да жасайды екен. Жаңа нысанның ашылуын тағатсыздана күтіп жүргендердің бірі фермер Жасұлан Абайделдин. Ол 150 бас сиыр сатып алып, биыл шаруасын бастаған. Бір күнде 500-600 литр сүт өндіре аламыз осы жерден. Бұл енді бұны апарып мысалы үшін Қарағандыға өткізе алмаймыз біз. Ол алыс. Осыны Жаңарқадан ашылып, Жаңарқадан болса, жақсы болар еді бізге. Мына кезден жақын апарып өңдеп өткізуімізге. Қазір ауданда барлығы 735 шаруа қожалығы болса, көпшілігі сүт бағытын дамытып отыр. Сонымен қатар былтыр 7 бірдей ауыл шаруашылық кооперативі құрылған. Демек, шикізаттан таршылық болмайды. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Әсет Асайынов, қорытынды жаңалықтар, Қарағанды облысынан.